Мысыр астанасынан суыт хабар. Бүгін түскен мәліметке қарағанда жанжал кезінде 30 адам қаза тапты. Мұндай ақпаратты мұсылман бауырлар қозғалысының өкілдері жариялады. Алайда үкімет бұл хабарды жоққа шығарып, екі полицейдің мерт болғанын мәлімдеп отыр. Сонымен қатар оқ атылып алаңда өрт шыққан. Экс-президент Мұхаммед Мүрсиді билікке қайтаруды талап еткен шерушілер Каир университетінің жанында және Рабба әл-Адауия ауданына лагерлер құрып, 1,5 айдан бері митинг өткізген болатын. Бірақ Мысыр мемлекеттік телеарнасының хабарлауынша, қостар бүгін таңертең бұзылған. Ал қауіпсіздік күштері үйлеріне тараудан бас тартқан демонстранттарға қарсы көзді жасаурататын газ қолданып жатыр.